Сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер, Python бағдарламау тілінің 18-ші сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақта біз полиморфизм жайлы айтып кетеміз. Бұл полиморфизм объектно-ориентированный программированиенің негізгі қағидаларының бірі. И полиморфизмді түсіну үшін біз өткенгі сабақта мынау 17-ші мысалды алып қарастырайық. И мынаны копирт етемін да мен қазір барлығын. Сөйтіп мына 18-ші сабаққа қоямын да, и бізде мына 17-ші сабақта мынандай ошибкалар болған еді. Ошибка дегенде ошибка емес, просто андай, біз қараңыздар, бізде по-любому біз наследование арқылы кодымызды сәлде болсын қысқартқан мен, бізде мынау нәрселер по-любому қайталанып тұр. Мына қараңыздар, self name, surname, surname, ой, name, адрес дегендер, ол мына жерде де қайталанып тұр әлі де. Ол мына жерде де қайталанып тұр. И осындай нәрселерді қайталана бермес үшін, общий ғып, кішігірім кодқа айналдыру үшін біз мынандай нәрсені пайдаланамыз. Одан кейін тағы да бір айтып кететін нәрсе, біз қазір запуск ететін болсақ, бізде мынау print деген нәрселер, мысалға қараңыздар, бізде студентте мынандай грантының размері бар еді, то есть грантының сомасы бар еді, оны бізге бірақ экранға шығарып тұр. Міне Олжас Мадияров деген жер, міне мына жерде Олжас Мадияров, мына Алматы қаласында міне гранттың несін көрсетпей тұр біздің экранға, оны да көрсету үшін қазір біз полиморфизмді пайдаланамыз. И келесі нәрсе тағы да мынау employee, яғни қызметкерлерде де мысалға соң жағында мынандай соның қызметтік шені дей ма, не дейді өзі, специалисты, яғни сол компания, ой компания деген университетте қандай қызмет атқарады сол жайлы, и мына айлығы жайлы бар еді. Ол да біздің экранға міне шықпай тұр. Осы нәрселерді қазір экранға шығару үшін, и мынандай мынау жаңа айтып кеткен қайталанып кеткен нәрселерді қысқарту үшін біз полиморфизм ұғымының принциптерінің пайдаланамыз. И осы жерде оны қалай мыналарды қайталанбайтындай қылып істеу үшін біз мынандай нәрсе істейміз, мынаны өшіріп тастаймыз. И енді біз мыналған name, surname, адрес дегендерді по-любому біз мына person деген супер класс, яғни басыңқы классқа, яғни родительский классқа біз беру үшін осыған мынау үш түрлі параметрлерді біз оны мынау үстіндегі мынау классты біз мынау init-тің ішінде шақыруға болады. Оны шақыру үшін біз мынау классқа атын жазуымыз керек үлкен әріппен, и точка init дейміз де, сөйтіп оған параметрді берген кезде төрт түрлі параметр береміз. Бірінші self болу керек обязательно, дальше уже өзінің сол методқа қатысты параметрлер болады. Енді қазір мынау нәрсені қарайтын болсаңыздар, біздің кодымыз мынау үш түрлі жазған нәрсе қайталанбайды уже. Только біз осы мынау студентке қатысты нәрсені ғана жазып шығамыз мынандай конструктордың ішінде. Енді қазір енді бұны запуск етсек, қазір по-моему экранға ештеңе шықпау керек, бірақ сонда да бізде программа дұрыс істеп тұр. Мынау класстың атрибуттарына дұрыс беріліп жатыр. Қарайтын болсаңыздар, міне класс атрибуттары name, Олжас дегендер беріліп тұр. Мынандай self арқылы сіз, то есть біз мына бәріне бағанағы нәрседе біз былайынан жазып кеткен едік. Так, мына үстіндегіні біз былай жазып кеткен болатын, ой мынандай формада жазылған еді, мына төрт қатар болып. Біз соны сәлде болсын қысқарттық, то есть былай жазғанмен мына екеуі, былай қысқаша жазған екеуі бірдей результат береді. Мұны қарайтын болсаңыздар бәрі дұрыс істеп тұр. Енді екінші нәрсе, шоуда біз мынандайды көрсету керек болатынбыз. И мына жерде шоуда мынау амон грантты көрсету үшін біз шоуды переопределять етуіміз керек. Переопределят деген мынандай нәрсе, ол переопределят, тек тұрыңыздар, ағылшынша override деп айтылады. Так, қазақша, ой орысша переопределение, ал қазақша қайта анықтау дейді ма, осындай нәрсені білдіреді. И егер де просто мына переопределение түсінбей жатсаңыздар, интернетте орысша іздеп немесе ағылшынша іздеп көрсеңіздер болады, қазақша енді ақпарат аз деп ойлаймын. И енді қараңыздар, біз оны қайта анықтау үшін просто бүйтіп жазып саламыз. Қараңыздар, мен dev деймін да, show деймін, и
просто мына жерге мен қазір print десем мына қайта анықталған әдіс деймін да. Енді экранға бізде мынандай нәрсе шығады. А, мынаның ішінде self дегенді жазу есіңізге кетті. Ұмытып кетпеңіздер, self дегенді міндетті түрде жазу керек, өйткені бізде ошибка пайда болады деген. Мына қараңыздар, бізде мына қайта анықталған әдіс деп экранға шығып тұр. Біз мына үстіндегі мына персон пока комментарийге жазып ала салайын, бізге студенттерге қатысты керек, өйткені бізге мына екі наследование мен полиморфизмге қатысты осы екеуін де істейтін боламыз. Енді қазір мына қарайтын болсаңыздар, мына мына қайта анықталған әдіс деген ғана сөз шығып тұр бізге, бірақ мынандай нәрселерді экранға шығару керек, оны қалай шығарамыз деген сұрақ туындайды. И біз оны мынау, то есть мысалға біз мынау переопределение жасадық та, бірақ шоуда біз қайтадан сонда мынаның бәрін жазып шығамыз ба не деген сұрақ туындайды да. Біз оны былайына жазуға болады, бірақ оны жазудың не керегі бар бізде, өйткені персонда ол уже жазылып қойған метод қой, мына шоу деген. И осыны біз мынау шоу деген, яғни родительский басыңқы кластың әдісін осы бағыныңқы кластың ішіне пайдалану үшін person точка деп шоу деп жазамыз да, и ішіне self деген нәрсені береміз, яғни self деген осы әдіс. И қараңыздар, мына екі разницаны байқасаңыздар, мына person init пен person self екеуі бірдей. Мына мына, то есть мынау осылай жазылған нәрселер, мынау үстіп жазылған нәрселер, ол бізде мына екеуі, ол мынаны білдіреді, мына override дегенін білдіреді, яғни қайта анықталған переопределение деген. Сонда біз объектно ориентированный программированиеде біз осындай бір кластың әдістерін түрліше өзгерте аламыз, яғни родительский класта жазылған әдістердің командаларын біз андай дочерний кластың ішінде де өзгерте аламыз. Осы нәрсе полиморфизм деп аталады. Енді қазір мына экранға шығаратын болсаңыздар, мына қайта анықталған әдіс деп мына үстінде мына шығып тұр, и астында мына қайта анықталған әдіс деген сөз шығып тұр. Енді бұл жерге біз amount-ты шығару үшін просто ана amount grant деген шығару үшін просто солай дәл солай жаза саламыз. Amount grant дейміз да, қос нүкте, сөйтіп self точка amount grant. Енді қараңыздар, біздің кодымыз әжептәуір қысқарды. Бізде мына басында employee былайынан жазылатын болса, и біз оны былайынан қайталана бермейтін деп жаздық. Енді мынаның employee-ін де өзгерту үшін біз былайынан мыналарды удалить етіп тастаймыз, и осы жерде мынау родительский кластың атын жазу керек, мына персонның атын дәл солай жазу керек, и точка init-ті өзгертеміз. И осыған параметрлеріне бірінші self деген міндетті түрде беру керек, потом name, потом surname-ді береміз, и одан кейін бізде адресті қайтадан береміз. Сонымен бізде қазір программа запуск ететін болса ешқандай ошибка шықпау керек, міне барлығы дұрыс берілген, name-де, ат, фамилияда, адресте бәрі дұрыс берілген. Енді бізде мынау бағанағындай мынау шоуды переопределять етуіміз керек, яғни мына шоу деген әдісті, родительский элементтегі әдісті, мынау әдісті біз қайтадан қайта анықтау, яғни переопределение деген. Енді қазір мынаны бүйтіп қарайтын болсаңыздар, онда дәл үстіндегі мынау сияқты жазылады, person show self осы сияқты жазылады, и шоу дейміз да, ол self деген параметр қабылдайды, и оның ішіне біз жазамыз, переопределение жазуымыз керек, яғни родительский элемент персонның шоу деген әдісін осы біздің дочерний кластың ішінде шақыр деген жазамыз да, и дальше просто print дейміз да, экранға общий ортақ атрибуттардан басқа мына позишндерді экранға шығарсам, position дейміз да, қостық деп қоямыз да, дальше self.position деп жазамыз, и төмен қарай түсіретін болсаңыздар, мынаны қазір salary экранға шығарсам былай жаза саламыз. И енді қазір қарайтын болсаңыздар, мен
міне профессор позишн салари бәрді шықтыр. То есть қараңыздар, біздің осылай жазған кодымыз осы объектно-ориентированный программированиенің бүкіл принципіне жауап береді. Яғни бүкіл дегенде, бірақ мына жерде қазір инкапсуляция жоқ, енді оны жазып кодты көбейтпей ақ қояйын дедік. Біз өткен сабақта, енді мынаны қараңыздар, біз мынау қайталана беретін нәрселерді общий бір родительский үлкен бір классқа жаздық та, соны біз мынау студенттің деген ішінде пайдаландық ма, employee деген класстың ішінде пайдаландық. Бұлардың не керегі бар десеңіздер, мен айтып кеттім. Бұларды сіздер кейін жұмысқа кіретін болсаңыздар, осылай жазуларыңыз керек, олар сізді сұранады, өйткені сіздер осылай объектно-ориентированный программированиенің принциптерін түсінбей жатып, сіздер жұмыс істеуге қиындық тууы мүмкін. Сондықтан осыларды білген дұрыс, яғни бұл міндетті түрде білу керек. Егер де жалғыз өзің істеген кезде, может быть, керек емес шығар. Енді қазір біз басында сізді, егер студент болып мынаны көріп отқан болсаңыз видеоны, сіз де әшейін бір қарапайым осындай бір ақ файлдан тұратын код жазып жүрсеңіз, негізгі үлкен проектілер мынандай бір файл емес, бір 10 шақты тіпті 100-ден көп файлдардан құралады. Сөйтіп оның барлығы бір-бірімен байланысып, сондай араласқан түрде жұмыс істейтін болады. И осындай кезде осы мынау объектно-ориентированный программированиенің принциптерін білу керек, яғни инкапсуляция, наследование и полиморфизм. Мынау осы объектно-ориентированиеге қатысты соңғы сабақ деп ойлаймын. То есть келесі сабақта мен модульдер және пакеттер жайлы айтып кетемін. Сондықтан бүгінгі сабаққа жетерлік деп ойлаймын осы ақпарат. Сау болыңыздар. Келесі сабақта жолыққанша.